Мен оның түнін сүйем, күнін сүйем, ағынды өзен, асқар тау гүлін сүйем. Мен оның қасиетті тілін сүйем, мен оның құдіретті үнін сүйем. Бар жандігін сүйемін, қыбырлаған, бәрі маған «Отан» деп сыбырлаған. Жаным мен кеудем жарып шықты, боз торғайым бұл мен шырылдаған. Отан, Отан бәрінен биік екен, мен оны мәңгілікке сүю етем. Отанды сүймеу де күйік екен, Отанды сүйгенім де күйік екен. Дүниенің ағында, қарасында мыңқ етпейсің, қабылдап аласың да. Қарасымен шаман жоқ таласуға. Ей, өмірім, зымырап барасың ба? Жер мен көктің желпініп арасында желігесің, түсесің қара суға. Құйын қуған қанбақтай аласұра. Ей, өмірім, зымырап барасың ба? Мен отырмын теңіздің жағасында, бересім де жоқ оған аласым да. Мені тастап толқындар ағасың ба? Толқынданып, өмірім, барасың ба? Шаң шығарып ізінен құйындаған, барасың ба, өмірім, қиындаған? Сыйын маған, ей, өмір, сыйын маған, сыйын далам мен сенің бұйырмаған. Ең бірінші бақытым — халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым — тілім менің, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, тас жүректі тілімнен тілімдедім. Бақытым бар үшінші — Отан деген. Құдай деген кім десе, Отан дерем. От сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай ақ кел дағы отауменен. Түтін түтет, өсу өрбі, көгере бер. Немерелер көбейсін, шөберелер. Жадында ұста, жақсылық күтпегейсін, от емес, оқ сұрасаң менен егер. Үш бірдей бақытым бар алақанда, мені мұндай бақытқа жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанынан Атырау, Алтай, Арқа Алатауға. Мен бір жайды айтайын: жақсы көру қиын іс, өйткені ол жүректің ісі. Жүрек ол жүрек емес, тамырында жалыны бар, алысқа ұшқан құс секілді жалындатып күйдіреді. Мен бір жайды айтайын: бәрі де өте қиын, тек жақсы көру білу ғана өмірдің ең үлкен ісі. Пай, пай, өмір, өтесің ау бір күні, тиясың ау қуанышты күлкілін. Өмір деген бір жарқ еткен найзағай, өмір деген көк аспанның күркірі. Пай, пай, өмір, өтесің ау бір күні. Болмағандай, жүрмегендей сен де біз кетеміз ау, уай, кетеміз, пендеміз. Ұрпақтарға береміз де кезекті, біз кетеміз, кету үшін келгенбіз. Өмір деген бұйым емес қолдағы, өмір дейтін ұлы бекет жолдағы. Қаның кеуіп қаталған кезінде сусыныңды қандырсаң бір болғаны. Мына күнде, мына аспанда, даланы ау, бәрі бізден, бәрі бізден қалады ау. Өмір дейтін тағатсыз бір қозғалыс, өмір дейтін өлемін деп қарамау. Айтпашы, айтпасаң да білем, білем, білемін де күлемін, ренжімен. Әзірге көзім де ашық, көзім де ашық, көңілім де ашық, жыланды ажыратам жұлындыдан. Мүмкін, қақым бар шығар мақтануға, алайда асып тасып ақтарылма. Кімдер болып, ал кімдер болмай жатыр аумалы да төкпелі шақта мына. Бақытты бол, жұлдызың жанған шығар. Кез емес қой, бірақ та арман тынар. Бір арманның беліне мінгенмен, бір арманның бұлақтап алдан шығар. Отанымның кең төрінде айналасын ақ таулар көмкеруде. Жаралғандай Жетісу ертегіден, еркелейді Жетісу еркі күнге, еркелейді, еркелейді. Аспанда да, жерде де, айдын шалқар көлде де, асқар тауда да, белде де ынтызарлық кернеген махаббат жүр шөлдеген. Майлы махаббат қосылып кете алмай, қадірінен өте алмай. Не сыйлайды, не береді келер күн? Не де болса тірі тұрсам, көрермін. Желідегі құлынымын мен елдің, көгендегі қозысымын мен елдің. Не сыйласын, несін берсін ел маған? Тұрсақ екен елім де аман, мен де аман. Таулар менің таусылмайтын бақытым, ал ырысым ұланғайыр кең далам. Не істемекпін алтын, гауһар, жақұтты? Оларды іздеп өткізбеспін уақытты. Мен бақытты бола қойман сірә да, туған елім болса екен бақытты. Дәнеңе де сыйламасын келер күн, сый көрмей ақ суалармын, сөнермін. Туған елім тұғырында тұрса екен, әрі қарай, әрі қарай көрермін.